Ассалаумағалейкум, көпшілік. Армысыздар. Қайырлы кеш. Уәде еткеніміздей әр күні кешкі сағат 9-дағы Фейсбуктегі тікелей эфирімізді бастаймыз. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Кеше түнде және бүгін біз сіздерге әлемдегі ең ірі оқиғаларды батыстың ағылшын тіліндегі ірі ақпарат құралдарынан аударып жариялаған болатынбыз. Әсіресе мұнай соғысы, коронавирус, тағы әлемдегі үлкен экономикалық дағдарыс, биржадағы құнды қағаздардың құлауы, әлемдік экономиканың тас-талқан болу алдындағы небір сойқан құбылыстар туралы аудармалар және анализдер айтқан болатынбыз. Және кеше түнде, яғни бүгін таңғы сағат 4-5 мөлшерінде Қытай компартиясының қазіргі басшысы, бір өзінде мың сан мансабы мен салауаты бар, статусы бар Си Цзиньпиннің тақтан тайдырылуы мүмкін екендігі туралы әлемдік ірі ақпарат құралдарында жарияланған бейресми ақпаратты да аударып жариялаған болатынбыз. Енді бүгінгі сіздерге айтайық дегеніміз, Қытай компартиясы шынында құлай ма? Егер Си Цзиньпин тақтан тайдырылса, Қазақстанға, Орта Азияға, тұтас әлемдік геосаясатқа қандай әсері болады? Осы мәселе туралы сіздерге емін-еркін қысқаша сұхбат жасайық. Бұл біріншіден Қытай компартиясының құлауы, немесе Си Цзиньпиннің жеке физикалық тұлға ретінде қызметтен тайдырылуы, бұл Совет одағының құлауы немесе Горбачевтің қызметтен тайдырылуына ұқсаңқырамайды. Ең бастысы біз Совет одағы мен Қытай Халық Республикасын салыстырайық. Біріншісі, Совет одағы жоспарлы шаруашылықта болды. Онда миллиардерлер мен магнаттар қалыптасқан жоқ, және Совет одағындағы қалыптаспаған миллиардерлер мен магнаттар немесе Совет одағының ұлттық компаниялары еш қашан әлемдік экономикаға немесе батыстың, әсіресе Америка, Еуропаның, тағы басқа да орталық шығыс Азия елдерінің немесе Аустралияның немесе Африканың экономикасына үлкен ықпал ете қойған жоқ. Совет одағы бар болғаны әлемге әйгілі атомдық қаруларының көптігіменен және зымырандармен тек әлемді қарумен қорқытып қана ұстап отырған ел болды. Ал олардың жоғары озық деңгейдегі әскери өнерінен тыс, Америка оларды тым басқа жағынан қорқып, оларды жаңа өзіне бәсекелес деп санаған жоқ. Реаганның үлкен әскери тактикасының нәтижесінде Совет одағының әскери салаға жұмсаған шығыны күннен күнге артып, ең соңында Америкамен қатысы жоқ, қажеті жоқ әскери бәсекеге түсіп, Совет одағы құлаған болатын. Ал Қытай Совет одағынан басқашалау. Совет одағынан өзгешелігі 1978 жылы Маузудың замандағы культурный революцияны, яғни мәдениет зор төңкерісін, яғни адамдарды, бүкіл зиялылардың, ұлттың интеллигенциясын жазықсыз тұтқындап, соттап, қамап, бүкіл Қытай халқының 80 миллионның жанына жаңағы ажал әкелген 10 жылдық ойранды аяқтатқаннан кейін Қытай батыстық үлгідегі базар шаруашылығына ойысты. Базар шаруашылығының ең басты ерекшелігі Қытайда миллиардерлер мен магнаттар пайда болды. Бұл ту басты әшейін шағын 10 мың юан, яғни сол кездегі Қытай ақшасы бойынша не бәрі 1200 доллардың айналасында ғана ақшасы бар қарапайым ауылдың байшыкештерін Қытайлар мақтанышпен әлемге жар салып жариялай бастады. Ал бұдан бара-бара олар аудандық, облыстық деңгейде байлар, одан бара-бара региондық монополистер пайда бола бастады. Соның нәтижесінде Қытай компартиясы қолдан жасаған байлар шықты. Соның бірі кезінде Қазақстанға келіп, қазақтың шенді шекпендісі қырылып қала жаздап, алдынан шығып, не берерін білмей естері шыққан атақты Джек Ма. Қытайлар оны майын дейді. Майынды батыстағы бүкіл көзқарақты зиялы қауым мен интеллигенция ешқашан оны өз күшімен байыған батыстың кәдімгі кәсіпкер ретінде қарамайды. Себебі майын Қытай компартиясы қолдан жасаған қуыршақ миллиардер. Оның атақты AliExpress'і бұл күнде Қазақстанда интернет арқылы саудасын Совет одағының ескі елдерінде қыздырып жүргізіп отырғанымен, шын мәнінде ол да Қытай компартиясына тәуелді ұлттық компания есепті. Бірақ Қытайлар батыстың кәсіпорындармен, әсіресе жекеменшік ірі алпауыттармен бәсеге түсу үшін қолдан өтірік миллиардерлер жасап, соны батыстың нарығына салды, бәсекеге жіберді. Сөйтіп, батыспен экономикалық тұрғада күресуді Қытай Совет одағынан бұрын бастап кетті. Совет одағының үлкен қателігі де оларда үлкен ұлттық компанияларды немесе жекеменшік миллиардерлерді, мейлі шынайы немесе Қытай сияқты қолдан өтірік әртіс миллиардерлерді жасап шығалған жоқ. Совет одағының үлкен қателігі өмірінің қысқа
қысқа болуда содан болса керек. Қытайдың алаяқтары бұл жолда Қытайдың ежелден бері келе жатқан ел басқарудағы дәстүрлі әдіс-амалдары менен коммунизмнің шайтанилығын әбден жаттық ұштастыра білді. Соның нәтижесінде қолдан жасаған өтірік капиталистер мен өтірік миллиардерлер шын мәнінде нағызында коммунистердің қолшоқпарлары, коммунистердің жаңа қолбаладары батыстың нарығына дендеменді. Сөйтіп, бұлайы Германияның ірі техника зауыттары, машина зауыттарын сатып алса, бұлайы Жапонияда акционер болып шыға келді. Ал бұлайы Америкада Кремний аңғарынан да үлес алып үлгерді. Соның нәтижесінде бұл күнде батыс әлемі Қытайдың экономикасына өздері қаласын қаламасын ырық-тырықсыз әлде тәуелді болып қалған құбылыстар бар. Ал Қытай осы бүкіл әлемдік жаһанданған, глобализацияланған осы барыста өздері сол батыс әлемінің қойнына дейін кіріп, қонышына дейін сүңгіп болды. Осыған байланысты Қытайдың экономикасын құлдырату бір есептен батыстың да экономикасына үлкен әсер ететін болды. Дәл осындай құбылыс Совет одағы кезінде еш қашан болған емес. Совет одағы бар болғаны Кубаға әскери зымырандарын орнатты, атом қаруын тасимын деп әлемдегі үлкен қақтығысқа апарды. Америкадан тасталқан болып жеңіліп Кубадан шегінуге мәжбүр болды. Африка елдеріне өздерінің әскери темір терсектерін тасумен айналысты. Вьетнамға қару беріп айналасымен соғыстырып, Ауғанстанға басып кіріп тек қана шабуылмен ғана немесе саяси идеологиясын экспорттаумен ғана айналысты. Ал экономикалық тұрғыдан Совет одағы әлемге дәл қазіргі Қытайдай ықпал ете алған жоқ. Бірақ шын мәнінде Қытайдың дәл бүгінгі әскери қуаты 1991 жылғы Совет одағының әскери қуатының маңғарасында көрмейді. Шын мәнінде соғыса жазса, 1991 жылғы Совет одағы осы 2020 жылғы Қытайдың өзінен күшті әрі қуатты болатын. Бірақ өкінішке жарай, Қытай билігі Совет одағы өткізген қателікті өздеріне тәжірибе сабақ ретінде меңгерді және ол қателікті қайталамау жолында өте табысты жұмыс істеді. Міне бұл Қытай компартиясының әлемдік өркениетке және адамзат мәдениетіне аса үлкен қауіп төндіріп тұрғандығының басты белгісі. Біздің де сондықтан сөз басында өкінішке жарай дейтініміз сол. Себебі шайтанизм, яғни сатанизм деп бастау алған осы марксизм, ленинизм идеясын Қытайлар өздеріне Маузудың идеясы деп жалғастырды. Ары қарай Маузудыңдікі сол Дэн Сяопин идеясы болып, коммунизм менен капитализмнің ұштасқан бір құбыжық баласы болып дүниеге келді. Коммунистік жүйедегі шексіз тоталитарлық жүйе, диктатуралық жүйе және осы шексіз тоталитарлық жүйеге шексіз бағынған ақпараттық құрсаулану және құл болған санасы салданған мәңгүрттенген миллиард халық, оған қосылған батыстық капитализм. Міне бұл дәл қазіргі Қытай компартиясының мемлекетті басқару жүйесі. Құрметті бауырлар, егер менің дауысым естіліп тұрған болса, Фейсбукте немесе Ютубте тікелей эфирде отырсаңыздар, лайк басыңыздар, көрейік. Дәл қазір міне 224-227 адам көріп отыр екен. Бөлісіңіздер, 231 адам бөліссе, 231 топқа барса, әрине біздің тыңдармандарымыз арта түссе, әлемдік геосаясаттан, экономикадан сауаттар арта түссе, біздің қазақ халқына да бұл пайдалы болар деп ойлаймыз. Өзімізді де білсек, өзгені де білсек, жаудың алдында дәрменсіз бола қалмаспыз. Себебі сауатсыз надан халық кез келген жауға төтеп бере алмайды. Ал халық сауатты, білімді болса, ол өзінде қорғай алады, өзгеге де есесін жібере қоймайды. Құрметті бауырлар, достарыңызға, туыс-туғандарыңызға жіберіңіздер. Дәл енді осы Қытай компартиясының Совет одағымен салыстырмасын шамалы түсіндірдік. Бұндағы Қытай компартиясының артықшылығы, біріншісі, олар батыстық экономикаға әбден кіріп дендеп алды. Екіншісі, олар қолдан жасаған миллиардерлер арқылы тек қана саяси клан емес, бұл күнде әлемдегі ең үлкен экономикалық бандиттік сипаттағы монополдық жүйедегі бір клан топ болып қалыптасты. Қытай компартиясын бұл күнде таза маркстік, энгельстік бағытты, немесе лениндік, сталиндік бағытты ұстанатын, немесе маоизмді ұстанатын саяси партия деп қарау өте үлкен ақымақтық болар еді. Шын мәнінде Қытай компартиясы дәл қазір марксшілде емес, энгельсшілде, Маузудың немесе Сталин, Лениннің ешқандай жұрнағы да жоқ. Олардың сол Маркстен, Лениннен алғаны тек қана дара билеуші диктаторлық жүйе ғана. Бір партияға шексіз бағындыру, бір партияның үнінен басқа
саяси күштер мен топтардың үнін өшіру, қоғамда тек қана бір партияның үні ғана шығу, осы бір партия деген ұғым ғана осы Қытай Компартиясының қазіргі аталмыш қытайлық ерекшелікке социализм дейтін идеологиясының тағаны болып отыр. Ал ендеше Қытай Компартиясының Совет одағы Компартиясынан артықшылығы, олар осы саяси жүйені негіз ете отырған нағыз қарақшылық және экономикалық үлкен бандылық топ болып құрылып шықты. Себебі дәл қазіргі Қытай Компартиясындағы ең жоғарғы партияның политбюросындағы барлық адамдардың барлығы әлемге ықпал ете алатын үлкен саяси кландар ғана емес, үлкен экономикалық мүдделі топтар. Мысалы, Зәнземен кезіндегі Зәнземеннің айналасы, оның күйеу баласы, құда жекжаты, бауыр туысы, тіпті оның кезінде жұмыстас істес болған барлық жора жолдастары бүкіл Қытайдың экономикасын ашса алақанда жұмса жұдырығында ұстап отырған миллиардерлер болатын. Шын мәнінде олар ұлттық компанияның басшылары болғанымен, ұлттық компанияның жеке меншігіне бейресми түрде, заңсыз түрде меншіктеніп алған әлемге әйгілі миллиардерлер болып шықты. Олардың көлеңкелі бизнестері өз алдына, қару-жарақ бизнесі өз алдына, және адам ағзасы бизнесі де бүкіл әлемдегі ең сойқан бизнес екендігін бұдан бұрынғы лекцияларымызда айтқан болатынбыз. Бір адамның бүйрегін $260, бауырын $320,000, яғни бүйрегінің біреусін $260,000, екі бүйректі $520,000, ал бауырын $320,000 сатады. Ең қысқасы көздің алмасын ұстап тұратын мүйізгек қабаттың өзін $3,000-дан артыққа сатады. Тырнағыңызға дейін сүйегіңіздің әр буыны $5, бас теріңіздің 1 квадрат ағылшын инчісі, яғни 1 квадрат сантиметрге жақын аумағының өзі мөлшермен $1 айналасында болады. Сөйтіп тұтас бір адамның бүкіл ағзаларын сатудан олар $1 миллион жасады. 2000 жылы Қытай Компартиясына қарсы шыққан Будданың бір сектасы ағымы болып саналатын Фалун Гонның 5 миллион мүритін союдан олар $5 триллион ақша жасады. Ол дегеніміз миллиардтан 5 мыңы бар деген сөз. $1 миллиард бір сүңгір суасты атом энергиясымен қозғалатын суасты сүңгір кемесін жасады десек, ендеше оларда 5 мың кеме бар. Әлемдегі ең ірі мемлекеттің өзінде бұндай кемелерден небәрі саусақпен санарлығы ғана болатындығын ескерсек, Қытайдың дәл қазіргі әскери қуатына байланысты экономикалық қуатының қаншалықты екенін бағамдай беріңіз. Олардың арзан тауары ауыл сайын, әрбір қалашық сайын салынған жекеменшік зауыттарын былай қойған кезде мемлекеттік әскери индустриясының өзі бүкіл әлемнің экономикасына қаншалықты ықпал ететіндігін біз бен сіз өздеріңіз жүрегімізбен сезініп отырмыз. Ең бастысы жаңағы Қытайдың миллиардерлері. Бұл Қытайдың миллиардерлері қазір мемлекетті ашса алақанда жұмса жұдырығында ұстап отыр. Мысалы, Си Цзиньпин таққа шыққаннан кейін өзінен бұрынғы Ху Цзиньтаудың және Зәнземеннің қолдан жасаған миллиардерлерін шеттерінен жусата бастады. Ол миллиардерлердің қолынан әлемге әйгілі ірі компанияларды, ұлттық компанияларды шетінен тартып ала бастады. Солардың бірі осы жуырда ғана Қазақстанға келіп біздің бүкіл шенді шекпендіміздің жаңағы екезуін құлағына жеткізіп қойған миллиардер Джек Ма болатын. Оның да соңғы кезде екі аяғын бір етікке тігіп бүкіл жиған тергенін тартып алды деген бейресми ақпараттар бар. Ендеше ары қарай қаншаусын айтайық. Бүкіл Қытайдағы магнаттар қазір шетелге қаша бастады. Ал шетелге қаша бастамай Қытайлар ежелден бала шағасы менен бүкіл бизнесмен тірлігімен алдау сулап немесе үрейлендіріп бопсалап ұстап отырған магнаттардың өзі қаншама. Кезінде Американың, Еуропаның билігінің өзін сатып алған Қытай онда қашқан миллиардерлер мен саяси элитасының өзінің қаншама адамын жаңағы шіріктескен парақор, бюрократ деп тұтқындап алып қайтты. Ши Цзиньпин бір өзі таққа шыға сала Ван Чишан екеуі түрмеге тыққан 270 мың Қытайдың коммунистінің ішінде сол сияқты магнаттар мен байлар, ұқсамаған саяси көзқарасы бар элита зиялылар да бар болатын. Ал дәл қазір Си Цзиньпин тұтас байларыңды да, коммунистерді де, қолдан жасалған өтірік әртіс миллиардерлерді де, тіпті өзіне бәсекелес болады деген болашақта компартия соның ізбасар қылып сайлайды дегендердің барлығын тұтасымен түрмеге тығып болды. Яғни Ши Цзиньпин өзінің командасын жасақтап болды. Міне бұл Қытай компартиясының қазіргі статусы, салауаты. Яғни Қытай компартиясы бір ауыз сөзбен айтқанда Совет одағы сияқты жалаң саяси идеологияға құрылған топ емес. Ол бүкіл әлемге ықпал ете алатын жеке меншік капитализмнің шапанын жамылған, ал шын мәнінде маркстік шайтанизмнің үстіне құрылған бандиттік, дара билеушілік жүйе. Сондықтан да дәл қазіргі сәтте батыстың да Қытайға қарай азуын аша алмай отырған бір себебі
Тұтас батыстағы ірі алпауыт корпорациялардың біразының жарнасы және меншігі Қытайдың билігіне өтіп болды. Әсіресе Германиядағы ірі техника өндіретін зауыттардың біразын Қытайдың кәдімгі өлкелік немесе аудандық деңгейдегі кәсіпорындары сатып алғанын біле беріңіздер. Себебі олардың ар жағындағы миллиардтаған қаржы Қытай компартиясынан келіп отыр. Бұл арада тағы бір нәрсені сала кетейік. Қазақстандағы қытайшылдар дейтін бір қауым қалыптасты. Ұлты қазақ. Кейбірі Қытайда туғанымен, кейбірі Қазақстанда туған. Олардың бір ғана біз қойған аты қытайшылдар. Бұл қытайшылдар Қазақстан қоғамындағы ертең саяси билікке ұмтылатын ең қауіпті күш болмақшы. Себебі сізбен біз сатып ала алмайтын, ешқашан түсімізге де кірмейтін миллион гектар жерлерді осы қазақтар сатып алады. Себебі олардың арқа тірегі Қытай компартиясы. Сізбен біз ешқашан ойлап үлгіре алмайтын, тіпті түсімізге де кірмейтін креслоларды да олар ала алады. Олардың балалары да, үрім бұтағы да дәл қазір Қытайда білім алып жатыр, немесе білім алып оралып қойған. Олардың қаржылық мүмкіндігі, саяси технологиясы, бірмен бірінің жаңағы ұйымдасуы, ымдасуы, жұмдасуы, бір орталықтан басқарылуы кез келген түріктік немесе саудиялық немесе басқа да орыстық кландардан басқашалау. Орыстар өзінің кландарын жетілдіргенімен дәл оларды Қытай сияқты қаржымен қолдай алмайды. Түріктер мен саудылар бізге дінін әкеліп, сол діндері арқылы өздерінің бір секталық топтарын қалыптастырғанымен оларда дәл Қытай сияқты экономикалық тұрғыдан тікелей қолдай алмайды. Қытайдың қолдауы түрік пен араб сияқты ақшаны тықпалау емес, немесе діни секталық сипаттағы күш қалыптастыру емес, тікеден тіке оларды индустрияландыратын немесе аграрлық, уран, мұнай, газ саласына салатын. Сөйтіп Қазақстанның өзінде тұрып қолда миллиардерлер жасайтын үлкен таңғажайып система. Бұл мәселесі жағынан түрігіңде, арабыңда, орысыңда Қытайдың жетілдіріп отырған сол қытайшыл қазақстандық кландарының маңғарасын көре алмайды. Яғни дәл қазіргі Қазақстан билігіне егер бір қауіпті клан бар делінетін болса, ол қытайшыл кландар ғана. Біздің билік егер осыны танып жететін болса, өздері сол Қытайдың тасын төрттен қойып, Қытайдан жер әлемдегі ең жақын көршісі деп ойлаған доғару керек. Себебі бүгінгі биліктің ауысып ертеңгі екінші бір буыны мейлі олардың өз үрім жұрағаты билікке келсе де, олар үшін ең қауіпті бәсекелес жаңағы түрікшіл, орысшыл, немесе саудышыл, немесе басқа кландар емес, осы қытайшыл кландар болып шықпақшы. Менің айтайын дегенім осы. Ал егер Си Цзиньпин туралы кешегі біз аударып жариялаған ақпаратты тыңдаған болсаңыздар, біз бұл арада оны қайталамай ақ қояйық. Міне қазір Фейсбукте көріп отырмын, 442 адам көріп отыр екен. 435. Жарайды бауырлар, ендеше бөлісіңіздер, тағы да тарата түсіңіздер. Бір адам бірнеше мәрте бөлсін, Фейсбуктың группаларына бөлсіңіздер. Сөйтіп өзіміздің жаңағы идеологиялық үгіт насихатымызды жасайық. Біздің бір ғана мақсатымыз бар: Қытай экспансиясынан сақтану. Қытай экспансиясынан сақтану екі түрлі болады. Бірі Қытайда жасап жатқан өзінің ата-бабасының қонысында ежелден бәленбай мың жылдан бері сол Ерен қабырға, Майлы жайыр, Тарбағатай тауы, Алтай тауында жоңғар ойпаты менен Алтай тауының арасында жасап келе жатқан сол үйсін мемлекетінің ежелгі мұрагері болып отырған бүгінгі шығыстағы қазақтар. Осы 3 миллион қазақтың амандығын қорғау үшін сізбен біз тас түйін дайын болуға тиіспіз. Ол үшін Қытайдың оларға жасап жатқан фашистік геноцидін бүкіл әлемге әшкерелеуге тиіспіз. Бұл бір. Екіншісі Қытайдың Қазақстандағы экспансиясы. Қытайдың Қазақстандағы экспансиясына қарсы тұру үшін біз Қытайдың кім екендігін, қандай екендігін білуге тиіспіз. Орыс қазақтар үшін тым бейтаныс емес. Себебі 300 жыл бойы біз орыспен алысып өстік. Үйреніскен жау атысқанға оңай демекші, орыспен қалай алысқанды біздің жергілікті қазақ ағайындар әбден біледі деп ойлаймыз. Ендеше өзі күліп тұрған, көзі қысық, тісі қисық, тісін тілімен жасырған, беті күліп, іші ұлып тұратын бұл Қытай дейтін халықты білу үшін ендеше сіздерге дәл осы Серікжан Біләшұлының лекциясын тыңдау керек болады. Әрине Қазақстанның өзінде біршама Қытай танушы, аталмыш тырнақша ішіндегі зиялылар бар. Олардың Қытай танығыштығы сол Қытайдың әдебиетін, өркениетін немесе Қытайдың экономикасын мақтау. Сөйтеді де олар Қазақстанда өздерінше бір журналдар мен газеттер шығарып отыр. Қазақстанның барлық университеттерінде дерлік Конфуций институты дейтін Қытайдың жұмсақ күшін жетілдіруде. Конфуций институты, біле білсеңіздер, анау алыстағы Аустралия мен Жаңа Зеландиядан тартып Америка, Канада, тұтас Еуропа жауып жатқан институт. Себебі батыс әлемі сол аталмыш Конфуций институтының тұтасымен Қытайдың ұлттық қауіпсіздік комитеті
мәдениетіне бағынатындығын біліп отыр. Және бұл Конфуций институтының қаржысы Қытайдағы Единая фронт, яғни United Front дейтін Қытай тілінде Туңжамбу, қазақтар бірлік сап деп аударып алған осы таңғажайып бір ұйымға тәуелді екендігін біліп отыр. Бұл аталмыш бірлік саптың басшысы да Қытайдағы қазақтардың мәселесін біз ең алғаш көтерген 2017 жылдың өзінде Қазақстанға бірнеше мәрте келіп қайтқан болатын. Сөйтіп Қазақстандағы өздерінің Қуачау деп аталатын, яғни біз Қытайшыл деп атайтын сол қауымдарының басшыларымен жүздесіп, бірінің бірі аузы мұрнын жалап қайтысқан болатын. Бұл United Frontты батыс ақпараты шын мәнінде шпиондық орган дейді. Себебі ол Қытай компартиясының орталық политбюросына тіке бағынады және олардың жылдық бюджеті 10 миллиард доллар болатындығын былтыр біз батыстың ірі ақпарат құралдарында жарияланған ақпараттарға негізделе отырып аударып лекциямызда жариялаған болатынбыз. Ендеше, құрметті бауырлар, Қытай қаншалықты қауіпті? Біз тек Қытайды негізсіз қауіпті деп зарлай берушілерден емеспіз. Біздің әрбір айтқан сөзіміз нақтылы түйінді және қай ақпараттан қандай дерек алғандығымызды жариялап отырамыз. Сондықтан да біздің лекциямыздың жұрттың алқауына бөленетіндігі де содан деп ойлаймыз. Себебі әр сөзіміздің өзіндік дәлелі мен негізі бар. Біз бір ғана нәрсені айтқымыз келеді. Қазақстандағы қазақтың амандығы мен саулығы және еліміздің, жеріміздің тұтастығы, тәуелсіздігіміздің баяндылығы. Бізде одан басқа ешқандай мақсат жоқ. Біз біреуді жау санайық немесе ойдан жау табайық деп айтушы емеспіз. Ойда орыс аман болсын, қырда Қытай аман болсын, ортасында қазақ аман болсын деген бейуаз қазақтың баласымыз. Егер Қытай қазаққа тісін батырмаса, Қазақстанның жеріне арам ниетін білдірмесе, Балқашқа дейінгі жер біздікі деп оқулығына енгізбесе, немесе қазақтан миллион гектар аграрлық жер аламыз демесе, қазақ жерінен дәмел екендіктерін білдірмесе, 55 зауытын орнатамыз деп экспансиясын ашық байқатпаса, бізде Қытаймен жау болмас едік қой. Мысалы, алыстағы айдаладағы Америка немесе Аустралия немесе одан да басқа Үндістан сияқты мемлекеттерді біздің бір жаманда бір ауыз сөз айтқанымызды көрдіңіз бе? Себебі олардан бізге төніп тұрған қауіп жоқ. Қазақтың қызын алып жатқанда, мұнайымызды, газымызды алып жатқанда және өзінің өктем пиғылын анау өркениетті білмейтін, этиканы немесе дипломатиялық мәдениетті білмейтін жаңшау деген тілшісімен ақ Қытайлар көрсетіп тұрған жоқ па? Одан бұрынғы Жан Қанқұй деген Қытайдың елшісі Қазақстанның өзінде қаншама шу шығарды. Олар өздерін елші емес, осы отар елді басқарып отыратын немесе колонияны басқаруға келген өздерін колониал немесе жандарм губернатор сезінетін сияқты. Тіпті олар өздерін осы елге әмірші сезінетін көрінеді. Әлемдегі ешқандай дипломаттар айтпайтын сұмдық сойқан сөздерді солар айтады. Тілші түгілі былайғы елдің өзіне зекіп сөйлейді. Ал туыстары Қытайда қамалып отырған қазақтарға дікеңдегенін, қоқаллық жасағанын біз Атажұрт еріктілерінің YouTube каналында бұдан бұрында жариялағанбыз. Ендеше бауырлар, ата жауымыз іргемізде тұр екен, ендеше сақтанайық. Біз біреуге ракетаны ала ұш немесе қылышыңды білеп кеңірдегін орып түс деп айтып ұшу емеспіз. Біз тек сақтанушымыз. Қазақтың ұлтшылдығы әлсіздің қорғанымпаздық сипаттағы ұлтшылдығы. Егер жау бізге тиіспесе, бізде оларға тиісе қоятын ақымақ емеспіз. Бадыран көз сен тегмесең, мен тегме дейтін жуас қазақтың бір екендігімізді барша жұрт біледі. Ендеше айналайындар, кешегі Си Цзиньпиннің тақтан тайдырылуы мүмкін деген әлемдік ақпараттағы хабарымызды тыңдаған болсаңыздар, бүгін соған қысқаша аз кем шолу жасай кетейік. Си Цзиньпиннің тақтан тайдыру туралы мақаланы бүгінде біз кеше жариялағаннан кейін батыстағы демократ Қытайлар немесе демократ ағылшындар талқыға сала бастады. Әлде біреулердің көзқарасына сенсек, бұл мақаланы Си Цзиньпиннің өзі әдейі таратып отыр дейді. Олардың келтіретін уәжі Қытайдың TikTok және WeChat деп аталатын әлеуметтік желісінде бұл мақала ешқандай құрсаулауға немесе қуғындауға түспеген. Өткенде ғана ысқырық шалушы деген мақаланың Қытайдың WeChat-нен қандай қудаланғанын білесіздер. Яғни Ухандағы коронавирустың қыры мен сырын ашқан ең алғашқы дәрігердің ең алғашқы WeChat-тағы мақаласы бүкіл Қытайдың интернетінен секундқа жеткізбей қудаланған болатын. Ол 1000 сан түрлі форматта жазылып, ең соңында қолжазба, аудио түрі, тіпті Вьетнам тілі түрі, Мьянмар тілі түрі, тағы басқа тілдерге аударылып, бүкіл әрбір иероглифтің ортасына жаңа басқа да таңбаларды кіргізіп Қытайлар таратқан болатын. Бір мақаланы осыншама тарату Қытай тарихында бұрын болмағандығын біз лекциямызда айтқан болатынбыз. Ендеше бір коронавирус туралы шындықты айтқан дәрігердің жай мақаласын соншама қуғындап, дәрігерді тұтқындаған Қытай компартиясы Си Цзиньпинді тақтан тайдырайық, бүкіл Қытайдың жоғары дәрежелі басшылары, ең жоғарғы
соттың басшысы және бұрынғы соттың басшылары, ең жоғарғы прокуратура және оның бұрынғы басшылары, қазіргі басшылары деп бүкіл Қытайдың халық құрылтайы компартияның жоғарғы төменгі барлық шенділерін шақырып, Си Цзиньпиннің қазіргі қызметіне лайықты ма, лайықсыз ба деп осыны ашық талқыға салайық, шұғыл түрде ең жоғарғы политбюроның кезектен тысқары жиынын шақырайық деген осы хат туралы Қытай компартиясы неменеге қудалау жүргізбей отыр? Әлде бұл хатты шынында сол хатта айтқандай Қытайдың қазіргі үштігі, яғни премьер-министрі Ли Кечан, орынбасар төрағасы Уаң Чишан және Уаң Яндар таратып отырған жоқ па? Және бірі бұл хатты таратушы ол Қытайдың Гонконгтағы телеарнасының басшысы болып отыр. Ол Қытай тілінде Хун Ардай деп аталады. Хун Ардай деген Қытайдың коммунистерінің екінші дәуір буыны, яғни Қытай компартиясын құрған немесе Қытай коммунистік жүйесін барлыққа әкелген ескі коммунистердің екінші билікке келген немесе байлыққа кенелген екінші ұрпақтарын Қытайлар екінші қызыл ұрпақ деп атайды. Яғни екінші қызыл ұрпақ сол Қытайдың билеуші коммунистік жүйесінің екінші буындары деген сөз. Осы Хун Ардай, яғни екінші қызыл буын, осы жаңағы өсек қатты таратушы Гонконгтағы атақты Сан ТВ-дің басшысы және оның сол басшылық алқасының маңызды мүшесінің біреусі. Ол өзінің WeChat группасында осыны таратып дейді. Аталмыш WeChat группада Қытайдың премьер-министрі Ли Кечан және бүкіл миллиардерлері менен үлкен политбюродағы маңызды мүшелер отыр дейді. Бұл хаттың скринделген нұсқасы да әлеуметтік желіде еш тидаусыз тарап отыр. Ендеше шынында осы Қытайдың Си Цзиньпиннен кейінгі үштігі таратып отыр ма, әлде бұл Маузудоңдық сипаттағы тағы бір айлакерлік па? Себебі кезінде Маузудоң деген коммунист билікке келгеннен кейін барлық гүлдер шешек атсын, жалпы жарса үн қатсын деген үндеу тастайды. Қытай тілінде байхуа чифаң байняу чимин дейді. Қытайша тіке аударсақ, 100 құс бәрі сайрасын, 100 гүлдің бәрі гүл шешек атсын дейді. Қазақтар оны жалпы жарса үн қатсын, барлық гүлдер шешек атсын, жалпы жарса үн қатсын деп аударып алған. Нәтижесінде компартияға неше түрлі сынды көзқарастары бар интеллигенциямен зиялы, біреу оңды түрде, біреу сыни түрде, біреу ұсыныс ретінде хаттарын сол замандағы газеттерде жариялай бастайды. Ал Маузудоң осы хаттардың барлығын тізіп отырып, артынан іле-шала осы үндеулерін жариялаған барша зиялыны қидай сыпырып бәрінің басын шаптырады. Енді осы жаңағы аталмыш барлық гүлдер шешек атсын, жалпы жарса үн қатсын деп бүкіл зиялыларды сөйлетіп алып, артынан кімнің өзіне қандай ойды екендігін, немесе кімнің мансаптан, немесе саясаттан үміті бар екендігін біліп алғаны сияқты, дәл осы Си Цзиньпинде қазір Америка кеңірдектен қысып, тұтас Еуропа мен тұтас адамзат баласы коронавирусқа байланысты және әлемдегі үлкен экономикалық дағдарысқа байланысты Қытайға ыза кегі тасып тұрған кезде өзіне сырттан жау төнеме әлде іштен жау төнеме деп осындай бір хатты қолдан таратып отыр екен дейді. Бұны Қытайлар әдетте бұндай қастандықты Йин-мо деп айтады. Дәл мұндай қастандықты олар керісінше әзілдеп Яң-мо деп отыр. Йин-ян дегенде Қытайдағы үлкен бір батыс қоғамдары оны Йин-ян ілімі деп алып жүрген, яғни Йин дегеніміз көлеңке немесе түн немесе әйел, яң дегеніміз күндіз немесе оң немесе жаңағы еркек. Йин-ян деген осы. Жаңағы Йин-мо деген жаңағы өте қараңғы қастандық десе, Яң-мо деген ашық-ашкере қастандық деп аударуға болады. Бұл да жаңадан шыққан термин. Енді осы Қытайлардың осындай сойқан сұрқиялығын батыс ақпараттары жіп таға алмай бірінен бірі іліп алып талқылап жатқанда, бізде қазақ қоғамы осыны білсін деп сіздерге кеше түнде, яғни бүгін таңғы сағат 4-те аударып жеткізген болатынбыз. Мейлі қалай болмасын, бізде екі-ақ түрлі ой бар. Біріншісі, осы хатты тимай, тидаусыз таратып отырғанына қарағанда, біріншісі Си Цзиньпин мәлім деңгейде өзінің шексіз билігінен айырылып қалған болуы бек мүмкін. Немесе әлеуметтік желіні әлгіндегі Сиге қарсы басқалар ұстап отырған болуы мүмкін. Бұл бір. Екіншісі, шынында әлдебір конспирациология ілімі бойынша әлдебіреулер сол Маузудоңның стилі бойынша бұл хатты таратып, жаңағы қауіпті үштік, яғни Қытайдың премьер-министрі немесе Қытайдың орынбасар төрағасы немесе Уаң Ян қатарлы Қытайдағы ықпалды тұлғалардың қандай да бас қосуы немесе ыбыр-сыбыры артық ауыз қарекеті бола ма деп Си Цзиньпиннің өзі соларды бақылап отырған болуы бек мүмкін. Онысын бір құдай білмесе, қазірше біз жіп таға алмаймыз. Немесе Қазақстанның шенді шенеуніктерін қосап, оған бал да, карта да аша алмаймыз, жұлдыз да жори білмейміз. Оны тек бір құдайға тапсырдық. Қалай болмасын, екіншісінің де мүмкіндігі бар деп ойлауға келетін сияқты. Себебі Си Цзиньпин осы билікке келгеннен бастап бүкіл билікті өз қолына шоғырландырды.
Мемлекеттік қауіпсіздік министрлігінің төбесінен мемлекеттік қауіпсіздік министрлігін басқару группасы дегенді құрып, өзі оның төрағасы болып алды. Денсаулық сақтау министрлігінің үстінен денсаулық сақтау министрлігін басқару қызмет группасы дегенді құрып, оны өзі оның төрағасы болып алды. Сөйтіп бүкіл саладағы барлық министрліктің билігін бір өзінің қолына шоғырландырып, Қытай тарихында болмаған жалғыз дара билеуші патша немесе король болып шыға келді. Бұндай тирандық жүйе Мао Цзедунның заманында да болған жоқ еді. Мао Цзедун қанша айтқанменен өзінің саптастарын қынадай қырып тастаса да, өзінен кейінгі ұрпақтарға мәлім деңгейдегі билікті беріп отырды. Ал Си Цзиньпин бірі, ол ондай ерен ерлігі жоқ, және халық мойындаған өзіне деген сенімі жоқ, және ол Қытай компартиясын Мао Цзедун сияқты құрған жоқ, соғысқа қатынасқан жоқ. Сондықтан ол мәлім деңгейде өзіне сенімсіз. Небәрі 7-ші сынып қана таныған, Қытайдың иероглифінде дұрыстап танымайтын, тіпті әлемдік халықаралық жинастардың өзінде хатшысы дайындап жазып берген ұзын сонар хаттарды оқығанда Қытайдың ұқсас иероглифтерін қате дыбыстап, немесе интонациясынан жіберіп, немесе мүлде басқа мағынадағы ұқсайтын иероглифтерге қате оқып қойып, бүкіл елді күлкіге қалтырып, өзі де масқара болып жүретін жер бетіндегі бірден бір басшы кім десек, дәл осы Си Цзиньпин. Себебі қолындағы қағаздағы Қытайдың иероглифін тани білмейді. Айтпақшы, иероглиф демекші, сіздерге қысқаша түсінік бере кетейік. Қытайда барлық өте, яғни біз қазақша айтқанда дыбыстас сөздер өте көп. Бір мысалды келтірейік. Жаңағы ма деген сөз, былай дыбыстасаңыз, ма деген жылқыны білдіреді, екіншісі ма деген шешені білдіреді, үшіншісі ма деген боқтықты білдіреді, төртіншісі ма деген сұрауды білдіреді, ары қарай ма десең кете береді, кендірді білдіреді, ары қарай тағы көп деген сұрақтар болады. Тіпті асыл тастың біреусінің атында олар ма деп атайды. Ары қарай, мысалы, жаңағы яң деген сөз, мысалы, күн сәулесінде яң дейді, негативті де, оңды да яң дейді, еркекті де яң дейді. Ары қарай бағу, асырау дегенді де яң дейді, ата-анасына күйінуді де яң дейді, немесе қарайласу, көмектесуді де яң дейді. Қайыр-сақабаттың да бір түрін яң дейді. Ары қарай тағы оның неше түрлі сұмдық сойқа мағынасы бар сөздер бар. Ал енді осы сияқты иероглифтердің дыбысталуы ұқсас болғанмен, олардың жазылуы ұқсамайды. Оны және Қытайдың дыбыстауы бойынша әдетте 5 дыбысты болады. Мысалы, яң, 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 яң деген, немесе жай яң деп дыбыстай салған, олардың бәрін ұқсамайды. Си Цзиньпиннің сауатсыздығы, ол осында иероглифтерді дыбыстауда өте көп ересен мол қателіктер жіберіп, әлем алдында масқара болып отырады. Әрине, оның мұндай қателіктерін Қытайдың ішкі жағында да ешкім айта алмайды. Ара-тұра әлеуметтік WeChat желісінде бір-екі әзілдер шыққанымен, батыстың демократ Қытайларынан басқа ешкім оған тиісе де алмайды. Енді осы Си Цзиньпин осындай шексіз билікке ие Си Цзиньпин, әлгіндегі Си Цзиньпинді жаңағы импичмент жариялаймыз ба? Си Цзиньпинді компартияның бірінші хатшылығынан, Қытайдың қорғаныс жаңағы комитетінің төрағалығынан, немесе Қытайдың мемлекет төрағасы қызметінен алып тастаймыз ба, тастамаймыз ба? Ол Дэн Сяопиннің жаңағы экономика реформа есік ташу жобасына табанды болды ма? Немесе жаңағы Журунжи премьер-министр орнатып кеткен экономикалық басқару тәсіліне табанды болды ма? Америкамен жаулығымыз қалай болды? Америкамен жау болу бізге пайдалы ма, әлде экономикалық жағдайымыз қиындай түсті ме деген сияқты өте сезімтал тақырыптарды көтерген хаттың Қытайдың әлеуметтік желісінен өшірілмей, бұл хатты жариялаушылардың тұтқындалмай тұруы таңғажайып. Қалай болмасын, шығыс жақтан бір жағымды хабар келіп тұр. Бұғанға дейін Құдайдан арман болып, өзін шексіз құдірет иесі сезінген Си Цзиньпиннің, немесе Перғауын сияқты өзін құдай санатып, бүкіл Қытай Халық Республикасындағы барша мәңгүрт болған қауымды ырық-тырықсыз халде өзіне шексіз бағынуға мәжбүрлеп отырған Си Цзиньпиннің бұл хатқа келгенде дәрменсіздік танытуы, немесе көрседе көрместікке салып отыру, бұның ар жағында бір үлкен әскери немесе саяси алаяқтық жатқан жоқ па деп ойлаймыз. Себебі Си Цзиньпинді егер алаяқ деп сенетін болсақ, ол осы арқылы өзінен басқа тағы да шексіз билігі бар 3 адамды осы бір хат арқылы оларды тағы да түрмеге тықпақшы ма, немесе жалғыз өзі сопа басы сопиып Қытайда жалғыз өзі билеп отырмақшы ма деген ойда туады. Егер өйтетін болса, Қытай тіпті құрдымға кетті. Ары қарай бүкіл адамзатқа онан үлкен сойқан, сұмдықтар, апаттар әкелуі мүмкін. Онда қазақтың басына да қара бұлт үйірілді дей беріп. Ендеше Қазақстандағы Қытайшылдар да құтырына түседі деген сөз. Оған дәлел соңғы кезде Қазақстанда Қытай елшісінің жер бетіндегі 200 елде Қытайдың елшілігі мен мәнсаптар бар екеніне қарамастан, және олардың лауазымының өзінен жоғары екеніне қарамастан, айдаладағы Америкаға азуын ақситқандығы, Қазақстандағы елші Жаңшаудың Америкаға азуын ақситқаны, қазаққа қыр көрсеткені, бұл да біздің қазақ билігі тарапынан елеусіз қалтырылды. Ал екінші бір тұрғыдан қарағанда Си Цзиньпин шынында ырықсыз,
қалде қалды десек, онда ол жақсылықтың белгісі. Қуана бер қазақ деп тағы бір мәрте үшінші сұраймыз. Дәл қазір бізді 551 адам көріп отыр екен. Ендеше тағы бір мәрте бөлісіңіздер. Бұл сіздің қолдауларыңыз деп ойлаймыз. Құрметті бауырлар, дәл қазір мен сіздерге 33-34 минут сөйлеппін. Ендеше сәлден кейін шай ішіп, шекеміз жібігеннен кейін тағы бір мәрте әлемдегі ақпараттарға бір шолу жасаймыз. Оңға дейін сізбен біз аман саулықта болайық. Құдай тағала қазақ елін аман қылсын. Ойда орыс аман болсын, қырда Қытай аман болсын, ортасында бейуаз қазақ аман болсын бауырлар. Әлемдегі ақпаратқа шолуды тыңдаймын десеңіздер, мені күтіңіздер, бөлісіңіздер, таратыңыздар, комментарий жазыңыздар, тоқтаусыз таратыңыздар. Сау болыңыздар.